Армысыз құрметті телекөрермен, эфирде журналист Жанар Датқызы. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағымен таныстырып өтейін. Ақтөбе Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінің қабылдау комиссиясының жауапты хатшысы Нұржан Мақсатбайұлы келіп отыр екен. Студиямызға қош келіпсіз. Кеше ғана мемлекеттік білім гранттарының, грант иегерлерінің тізімі жарияланған болатын. Жалпы тапсырыс биыл неше адам грантқа өтті, жалпы орын көп болды ма, осы жөнінде айтып өтсеңіз? Республика бойынша кеше барлығымызға белгілі болғандай 6 тамыз күні бүкіл мемлекеттік гранттың қорытындылары шықты. Ол қорытынды бойынша 53 мыңнан астам грант республика бойынша бөлінді. Оған конкурсқа қатысқандар саны 70 мыңнан артып жығылды. Сонымен қатар біздің Жұбанов университетте базалық жоғары оқу орны ретінде сол мемлекеттік грантқа құжат тапсыруды 18-26 тамыз айларында жүргізді. Біздің пунктіміз бойынша базалық өзіміз арқылы Ақтөбе қаласының облысының тұрғындары құжат тапсырды. Бүкіл Қазақстан бойынша ол 3000-ға жуық талапкер грантқа үміткер ретінде тіркелді біздің базамыз арқылы. Сонымен қатар республика бойынша, облысымыз бойынша 4091 адам құжат тапсырған болса, соның 3000-дайын біз университетіміз арқылы тапсырған болатын. Енді олардың қорытындысы бойынша біздің Жұбанов университетін грантына ие болғандар 949 адам қазіргі таңда иегері болып отыр. Олардың көбінше келетін болсақ, мамандықтарының көбісі техникалық мамандықтар, сонымен қатар педагогикалық мамандықтарға көптеген гранттар бөлінген белгілі болып отыр. Жалпы енді мамандықтың түрлері де көп. Таңдағаныңмен нан табалатынына сенімді болуың керек. Биыл жаңа мамандықтар қосылды ма? Техникалық мамандықтарға жалпы сұраныс көп деп жатсыз. Енді белгілі болғандай 5 әлеуметтік бастама ретінде сол техникалық мамандықтарға қосымша 20 мың грант бөлінгеннен кейін әрине таңдау пәндері физика, математика болғандардың саны артты. Сонымен қатар химия, биология пән таңдағандардың саны артты. Сол физика, математика таңдағандардың көбісі сол техникалық мамандықтарымызға грантының иегерлері болды. Шықты. Олар енді болашақта мемлекеттік сұраныс болғаннан кейін әрине олар жұмыс орнын табылады деп сенеміз. Себебі ол қазіргі қоғамның сұранысына қарай индустриалды Қазақстанды құру бағытындағы істеліп жатқан әрекеттер. Нұржан Мақсатбайұлы, айтып өтсеңіз, осы ретте керісінше қай мамандықтарға адам аз түседі? Мысалы, мына жұмысқа орналасу жәрмеңкелеріне бара қалсақ, мысалы, орыс тілі әдебиетінің мұғалімдері жетіспейді деп жатады, математика деп жатады, сонда бұл мамандықтарға аз түседі ма? Қай мамандықтар көбінесе сұраныс төмен? Мамандарға сұраныс көп болмайды. Мысалы, жаңа орыс тілі әдебиеті мамандықтарының нелері, мысалы үшін мектептерде мұғалімдер жетіспей жатқан жағдайлар кездеседі, бірақ оны бітірген түлектер, ол мамандықты таңдаған талапкерлер аз болып жатады. Мектеп бітірушілер сонда бұл мамандықтарға бармайды. Ол мамандықтарға, олар енді көбінше сол жалақысы жоғары, техникалық мамандық болсын, немесе мемлекеттік қызметте істеймін деп экономикалық құқықтану мамандықтарына деген сол мамандықтарға көп сұраныстар көп қазіргі таңда. Сіз жаңа айтып өткен боларсыз, заман талабына сай ол техникалық мамандықтар деп сұранысқа ие деп. Сонда тағы да қандай мамандықтар бар? Енді жаңа IT мамандықтары бойынша бізде бірнеше жаңағы мамандықтарымыз бар. Ол енді жаңа ақпараттық жүйелер, есептеу техникасы, компьютерлік және математикалық модельдеу дегендей сол мамандықтарда мысалы үшін гранттар көп деп бөлінді. Сонымен қатар техникалық мамандықтардың ішінде транспорт инженерлері, мұнай-газ инженерлері, сонымен қатар басқа да сол техникалық мамандықтарымызға көптеп адамдар соны таңдау талапкерлер көптеп кездесіп жатыр. Енді облыс қазіргі таңда бүгін біз кешеден бастап 10 тамызға дейін гранттан өте алмай қалғандарды мына облыста қандай мамандар қажет болса, облыстық Ақтөбе облысы әкімдігінің жергілікті грантын жариялады. Біз құжат қабылдауды жүргізіп бастадық. Ол 10 тамызға дейін жалғасады. Ол жердегі мамандықтардың көбісі осы облысымызға жетіспей жатқан мамандарға деген қандай сұраныс бар, соларға ғана грант беріп отыр, 100 грант бөлінді. Сол олардың қорытындысы 15 тамызға дейін шығу керек.
Бұл жалпы облыс әкімінің гранты деп отырсыз, бұдан бөлек бөлініп отырған. Кімдер үміт арта алады? Балына қарайсыз ба? Қалай оларды іріктейсіз? Ол өзінің сол Ақтөбе облысы әкімдігінің грантының өзінің қабылданған ережесі бар. Соған сәйкес біз құжаттарды қабылдаймыз. Ол оған сәйкес біз тек қана Ақтөбе облысының түлектері, сол мектеп түлектерін, соларды конкурсқа қатыстырып жатырмыз. Тек өзге өңірлерден болмайды. Өзге өңірлер өздерінің облыстарының әкімдіктерінің гранттарына қатысады. Бұл да біздің жаңа әкімшіліктен көрсетіп жатқан сондай топ қолдау, жаңа маман жетіспеушілігін жою мақсатында істеліп жатқан шаралар деп есептеуге болады. Сонда балына қарай іріктейсіз ба, ең жоғары балл алған? Бұл комиссияны сол Ақтөбе облысы әкімдігінің ішінен білім басқармасында және әртүрлі өкілдерден құралған комиссия құрамы бар. Сол комиссия құрамының шешімі. Біз тек қана құжат қабылдауды жүзеге асырамыз. Ары қарай оның кімдерді қандай немен қабылдайтын комиссия шешеді. Бірақ бұл жердегі үлкен алға ең бірінші қойылатын талап сол балдың жоғарылығы, жаңағы мемлекеттік грантты жеңіп алмай қалған мемлекеттік жоғары, мысалға конкурсы жоғары болған мамандықтарда жоғары балмен грантқа өте алмай қалып жатқандар көптеп кездеседі. Солар осы не мүмкіншілікті пайдаланып өзінің бейіндік пәніне қарай көрсетіп мамандықтарға жергілікті грантқа егер болуына мүмкіншілігі бар. 100 грант ол Ақтөбе облысы бойынша беріп отқан. Ол педагогикалық мамандықтар, сосын біздің Жұбанов университетіне 51 мамандыққа беріп отыр. Сонымен техникалық мамандықтар бар, сонымен қатар медициналық мамандықтарға беріп отыр. Сонымен Жәңгір хан атындағы ауыл шаруашылық мамандықтарына, Жәңгір хан атындағы университетке, Батыс Қазақстан облысында. Осы үш ұзға арналған осындай өздерінің гранттарын жариялап отыр. Жалпы мына грант егерлері бұлар неше бал алған мектеп бітірушілер? Грант егерлері грант конкурсына бірінші қатысуға құқық берілгендер, олар 50-ден кем емес және әрбір пәні 5 балдан төмен емес адамда талапкерлердің барлығы қатысуға құқық берілді. Енді ол өз кезегінде әрбір мамандықтың ерекшелігіне қарай конкурс, мысалы үшін грант көп берілген болса, конкурстағы балы әртүрлі жағдайда болды. Көбінше енді кейбір мамандықтар 100-ден жоғары, бірлер 120-дан жоғары болып жатса, кейбір мамандықтарда 70-80 балдардың өзі грант болған жағдай бар. Ол әрине бұның барлығы сол мамандықтың өзінің бейіндік пәндеріне сәйкес және сол мамандықты таңдаған талапкерлердің санына қарай конкурс әртүрлі балда болды. Ол бүкіл қанша бал ауыл квотасы бойынша, қанша бал жалпы конкурс бойынша екенің барлығы сол біздің сайтымыздағы егемен кезет, тест центр кезет сайтында барлығы жария түрде көрсетіліп қойылған. Жақсы, рахмет Нұржан Мақсатбайұлы. Жалпы бұған дейін сырттай бөлімге де гранттар бөлінетін еді. Қазір ол жоқ жалпы. Ал магистратураға шы? Магистратураға оқимын деп. Магистратура бойынша қазір бізде Жұбанов университетінде 30-ға жуық мамандық бойынша, магистратура бойынша құжаттар қабылданды, жүріп жатыр. Олардың бірақ енді ағылшын тілінен және арнайы мамандықтары бойынша емтиханға құжат тапсыру аяқталды. Енді олар бөлініп отырған грант саны 50 грант бөлініп отыр магистратураға. Докторантурамыздың физика және математика мамандықтары бойынша да бөлінген гранттарымыз бар. Сол бойынша енді конкурс жүреді. Сол бойынша қабылдау арқарата жалғаса береді. Заман талабының мамандықтары, ол техникалық мамандықтары, IT саласы деп жатсыз. Жалпы мектеп бітірушілердің статистикаға жүгінсек 20-30% мамандықты дұрыс таңдай алмайды деген, тек 20-30% ғана дұрыс мамандықты дұрыс таңдайды деген мәлімет бар. Осы ретте не айтар едіңіз? Енді ол мамандықты таңдауды енді болашақта әрбір ол тек 11-ші класқа келген кезде ғана ойланатын ата-аналар болатын, жаңағы мектеп түлектерде сол жаңағы ОБТ жақындаған кезде қай бейіндік пән, көбінше қазіргі тенденцияда қай пән жеңілдеу болса сол пәнді таңдайды. Ары қарата ол бейіндік пән арқылы ол мамандыққа, қай мамандыққа сәйкес келетініне көп мән бермей жататын әрине қазіргі таңда кездесіп жатқан белгілі. Мысалға химия физика деген мамандықты таңдаушылар аз өте бейіндік пәндері. Ол мамандық бойынша мысалы үшін 51 балл алғандардың барлығы грантқа өтіп жатады. Жаңағы ағылшын мен дүниежүзі тарихын немесе жаңағы
құқтану мамандықтарын таңдағандар 120 балмен өтпей жататын жағдай болып жатады. Енді бұл жерде шынымен де гранттың артынан қуу деген де мәселе бар. Мысалы, грант қандай мамандық болса да грантпен оқысам болды, бірақ тегін оқысам болды дегенде мақсат қояды көбінше. Ол мақсатта дұрыс емес деп ойлаймын, себебі әркім өзінің қоғамда қандай мамандық қажет екенін ерте бастан анықтап, сол бойынша өзінің бейіндік пәндеріне деген білімін тереңдей мектеп жасынан бастап, 9-шы класстан мысалға, сол кезден бастап не қылса, ол міндетті түрде грант иегері болады, немесе сол маманның жақсы жетілген маман иесі болады деп ойлаймын. Рахмет көп-көп бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Бүгін бізде студияда қонақта болған Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінің қабылдау комиссиясының жауапты хатшысы Нұржан Мақсатбайұлы болатын. Ал мен өздеріңізбен келесіге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.